Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ело Фифа арнасы. Бүгін бізде, достар, пактар ашқан болатынбыз. Сол пактардан бізге жақсы ойыншылар түсті. 80-85 рейтингілі ойыншылар түсті. Сол пактарды қарап кетіңдер. Осы видеода сондай игроктар түскен болатын. Давайте осы видеоны қарап кетіңдер соңына дейін. Ал біз видеомызды бастаймыз, кеттік. Так, достар, біз деген пагымызды ашамыз қазір. Мінекей, кереметтей пак. Енді керемет емес, 88 плюс рейтингі бойынша. Ал бісміллә, кеттік. Нормальный игрок түсші, өтінемін, 80 плюс болса да. Но нормально, айттым ғой, 80 плюс болса да деген. 80 рейтингілі бойынша түсті. Нормально, достар, өте керемет деп айта алмаймын, но орташа ойыншы түсті бізге, керемет. Міне, көрсетіп жіберейін, қандай игроктар бар екенін. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, бізде топ төртінші орындағы, мына, міне, төртінші орындағы адам түскен ғой, достар, бізге. Өте керемет, достар, көріп тұрсыңдар. Міне, Алюритон, мынау, мынау, мынау Веврич, одан кейін Педро Леон деген. Осы бізге Педро Леон деген түсті. Ну, нормально, достар. Ал, достар, біздің келесі пагымыз. Бұл жерде бізде, мінекей, мына ойыншылардың бірі түсуі мүмкін. Қандай түссе де реніш жоқ. Енді түссе, түсе берсін, любое. Ё-моё, өтініш, нормально. Көреміз, қандай ойыншы түседі. Ё-моё, ой, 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 85 рейтингілі ойыншы түсті. Айттым ғой, біз ренжімейміз. Нормально игрок түсті бізге, нормальный игрок түсті, иә. Так, әйтеуір мына 80, 84-те түскен жоқ, нормальныйсы түсті бізге. Жақсы, нормально болады. Ал біз келесіне кеттік. Мінекей, кусок праздник урожаяның соңғы күні. Так, енді біз, короче, кусок пираганың пактарын ашамыз қазір. Так, мынаны ашып жіберейік, давай, кеттік. Алдында, білесіңдер ме, мә, монета түсе берген еді ғой. Бұл жолы енді не түседі, білмейміз. Ой, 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 достар, бірден ойыншы ұстап алдық, достар. Бірден ойыншы түсті бізге, прикинь. О, бұл керемет, достар, бұл жақсы. Ойыншы ұстап алдық, ойыншы ұстап алдық. Так, келесі 50 000 монета. Монета енді көбіне түседі. Мәссаған, достар, бірінші попыткадан ойыншы ұстап алдық, базар жоқ. Ой, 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 достар, 100 жетон дейді. 100 жетон дейді. Келесі. Так, 2500. Келесі пагымыз. Келесі пактан бізге не түседі екен? Так, келесі бізде соңғысы да, кусок пираганың біреуі түссе, тағы біреуін ашуға болады, достар. Тағы біреуін түссе, тағы біреуін ашуға болады. Так, бұл жерде, о, тағы біреуі түсті, достар. Так, тағы біреуін ашып жібереміз. И біздің соңғы пагымыз бұл. Соңғы пактан бір нормальный бір ойыншы ма, ақша ма, бірдеңе түссе. Так, бір кусок пирога дейді. Но осындай пак болды. Так, енді келесі мынаны ашып жібереміз, а. Так, осыны ашып жіберейік, давайте. Так, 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 так. Усиление навыковтар түсіп жатыр бізге. Мынаны ашып жіберейік. Бұдан ақша түсуі мүмкін. Так, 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 так. Бұдан да усиление навыков. Енді так, бізде мына жақта бір пак бар. Енді ол Мынаны алып, кеше ашып тастағанбыз. Осы видеода ғой, бірақ кеше ашып тастағанмын. Так, мынаны ашып жіберейік енді. Золотой үшеуі береді дейді. Ну, енді бұдан бірдеме түседі деп ойламаймын. Иә, айттым ғой, мынандай тупойлар түседі. Норн, Серджи Энрик дейді. Ал так, иә, осындай тупойлар түсті. Енді мына пира, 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 пира бізде. Опа, о, бізде 500 жиналайын деп тұр. Демек, біз мынаны алатын боламыз. Или мынаны. Енді 15 ғана қалды, 15 ғана қалды. Түнге дейін уже мынаны, мына жетонды аламыз и все, 500-дік ойыншыны алатын боламыз. Ал, достар, так, ана лайктарыңды басып кетіңдер осы видеоға міндетті түрде. Ал біз енді не істейміз? Біз видеомызды аяқтаймыз ба? Аяқтай па екен? Аяқтай салайық па? Давайте аяқтай салайықшы. Сіздермен бірге болған мен, ФИФА арнасы. Осы арнаға жазып кетіңдер, достар, обязательно. Давайте, достар, сау болыңдар.